Азаматтардың елге қоғамға сіңірген еселі еңбегін дәріптеудің жолы көп. Соның бірі құрметті азамат атағын беру. Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиев жемісті еңбегімен өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан жерлестерімізге Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы атағын салтанатты жағдайда табыс етті. Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы атағы облыстық мәслихат шешімімен облыстың экономикалық әлеуметтік, мәдени рухани дамуына белсенді үлес қосып, қайырымдылық жасауда жомарттық танытқан. Сондай-ақ жастарды қазақстандық патриотизм рухында тәрбиелеуге, бейбітшілік пен достықты, ұлтаралық келісім мен татулықты нығайтуға атсалысып жүрген азаматтарға беріледі. Жолда ел үш адамға Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы атағын беріп келе жатырмыз. Енді былтыр пандемия байланысты осындай рәсімді өткізген жоқпыз. Сондықтан биыл халықтың азаматтарымызға осындай құрметті атағын беріп отырмыз. Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы төсбелгісі мен куәлігі Орал және Ақтөбе архиепископы Антоний Владимир Москаленкоға, конденсат компаниялар тобы кеңесінің төрағасы Валерий Жунусовке, Юнисерв компаниялар тобының бақылау кеңесінің төрағасы Нұрғазы Сәтбаевқа және денсаулық сақтау саласының ардагері Бақтығали Ахметовке салтанатты жағдайда табысталды. Облыс актив алдында сөз алған өңір басшысы облыстың құрметті азаматы атанған тұлғалардың ел мен жерге сіңірген ұшан теңіз еңбегін жеке-жеке атап өтіп, әрқайсысына өз саласының майталманы деген баға берді. Шынын керек, осыдан 10-15 жыл бұрын біздің жол құрылыстарымызда жергілікті компаниялар қатыспаға, енді бүгінгі күні 100% біздің жол құрылыстарымыз тек жергілікті фирмалар жасап жатыр. Әрине, соған басын бастаған Нұрғазы Сәтбаевұлы, енді бұдан жол құрылысынан басқа да салаларға үлкен назар аударып жүр, өздеріңіз жақсы білесіздер, сол жолдан тапқан ақшасын жан-жаққа шашпай, медицина саласын тазы дамытып келе жатыр. Марапат иелері болса, жерлестерінің құрметі мен қолдауы бәрінен де маңызды екенін айтады. Жол саласының білгірі, кәсіпкер меценат, облыстық мәслихат депутаты Нұрғазы Сәтбаев үшін 20 жылдан астам уақыт еңбек еткен өңірдің құрметті азаматы атану зор мәртебе. Мен үшін Батыс Қазақстан облысы құрметті азаматы атағын бұған дейін алған барлық мемлекеттік наградалардан да артық. Шыны керек, мұндай құрметті күткен жоқпын. Мен үшін бұл нағыз тосын сый. Өмірімнің 21 жылы осы қасиетті жай өңірінде өтті. Сондықтан өзімді осы облыстың төл перзенті санаймын. Марапат үшін емес, өңір халқының тұрмыс сапасын арттыру, аймақтың әлеуметтік-экономикалық даму жолында еңбек етіп келеміз. Сондай-ақ облыстық мәслихат шешімімен Нұр-Сұлтан қаласының әкімі, облыстың бұрынғы басшысы Алтай Көлгінов пен даңқты боксшы, олимпиада және әлем чемпионы жерлесіміз Данияр Елеусінов те Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы атағына лайық деп танылды. Айта кетейік, аталмыш атақ күні бүгінге дейін барлығы 18 адамға берілді. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.